Қазақша. Зерттедімді, мысалы қыздардың, әйелдердің екі пышағы болады да. Bir pышағы қолында болса, bir pышағы тілінде да. Мысалы 20-да қыздардың тілі бәкі сияқты болады екен. Бәкі ыңғайлы болады ғой, бір және қолына ұстап жүргенге 20-да қыздар аха. Білесің ғой, айт онда өзің. Қолға ұстап жүрген ыңғайлы ғой. 20-да қыздар және еріп жүргенге ыңғайлы да. Спокойно барып айтып жүре бересің. Бәкі онша өтпейді. 20-да қыздардың айтқан әңгімесі сияқты да. Баратын болса барайық, барғанда ғой деп жалынып жүреді да. 30-дағы келіншектердің тілі бір мантурайтын пышақ сияқты қылады. Олар не айтса да кесіп айтады да. Барамыз дедік, барамыз, қашанғы жүре береміз, осып айтады да. 40-қа келген әйелдердің тілі ет шабатын пышақ сияқты болып қалады. Олар не айтса да шауып айтады да. Елдің бай бай, біздің бай сұрмай деп шауқаған мекерін түсіне қаласың, ойбай, не болып кеттіңдерші. 50-60-қа келген әйелдердің тілі лезвие сияқты болады. Ол кезде сүйектен өткізіп, жүрекке жеткізіп айтады да, тек қана проблема айтады. Түнде айқайламаған әйел күндіз айқайлайды ғой. 70-80-дегі әйелдердің тілі одноразовый станок сияқты қалады. Олар басында тыңдайсың да, қойшы дей саласың да, айтады қояды дей саласың да. 90-100-дегі әйелдердің тілі алтын болады да. Сол кезде бір жақсы тілек айтады, аман болыңдар, бақытты болыңдар, бүйтіңдер, сөйтіңдер деп ше. Мен ойлап қоямын, осы кісілерге сол кезде ғана понятке кіре ма деп ше. Біз еркектер қандаймыз? Еркектер біз как огнестрельное оружие да. 15 жасар жігіт, как пушка сияқты болады да. Всегда оқтаулы жүреді. Атқысы келіп жүреді да. Бірақ қаяға атарын, кімге атарын білмей жүреді. Кейбіреу алда қояды, мен атқам деп ше. Олар үйде қолмен атысаған бәлдер ғой. 20-дағы еркектер пулемет сияқты оқылады. Оларда бір 100 оқ болады. Оларға бәрібір да кімге атса да ше. Атсам болды деп жүреді да олар ше. Айтыр атқанына мәз болып жүреді. 30-дағы еркектер автомат сияқты оқылады. Бір ол кезде 30 оқтар болады да. Ол кезде анау-мынау адамға атпайды. Анауыны атайық та деп ше, сөйтіп жүреді. Анауыны жақсы атсады деп ше. Бетке тіл тигізбейді дейсің ғой. Иә. Тілі басқа жақта. 40-дағы еркектер пистолет сияқты оқылады. Ол кезде бір 10 шақты оғы болады. Пақ атады, еще бір-ақ жерге атады да. 50-дегі еркектер қос ауыз мылтық сияқты оқылады. Өзі бір 2 оғы болады. Настроениесі болса атады. Настроениесі болмаса атпайды да. Желанияға байланысты оқылады. 60-дағы еркектер, совет өкіметінде андай мылтықтар болған бейді. Басына порық салып, дайындап, атасын еще бір-ақ рет да. 70-80-дегі еркектер пистон сияқты оқылады. Атады ол кезде. Бірақ оқ жоқ та. Қаластай. 90-100-дегі еркектер су шашатын пистолет болады. Шашындар ма? Ату туралы ойламайды да. Су шашқаннан риза. Сол енді осындағы Құдай қаласа пистолет